Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Ең алдымен қазақша English онлайн интенсивті курсына қош келдіңіздер дегім келеді. Сабақты бүгін қандай ынтамен және қызығушылықпен бастасаңыздар, сабақтың соңында да тура сондай ынтамен сөйлеп шығуларыңызға шын жүректен тілектеспін. Видеоны көрмей жатып алдымен каналға подписаться деген батырманы басып тіркеліп, видеоның астына лайк қоюды ұмытпаңыз. Сонымен біз бірінші сабағымызды бастаймыз. Go! Біздің ең бірінші сабағымыз ағылшын тілінің алфавитінен басталады. Ағылшын тілінің алфавитінде жалпы 26 әріп бар. Оларды бірге оқып шығайық. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандай 5 әріп қызылмен белгіленген. Әдеттегідей қызылмен белгіленген әріптер дауысты дыбыстар болып табылады. Ағылшын тіліндегі дауысты дыбыстар A, E, I, O және U әріптері. Ал көкпен белгіленгендер әдеттегідей дауыссыз дыбыстар болып табылады. Бұларды бірге оқып шықтық. Және өздеріңіз байқап тұрғанда мына жерде W және Y әріптері ерекше түспен белгіленген. Неге? Өйткені бұлар дауысты дыбысқа да жатпайды, дауыссыз дыбысқа да жатпайды. Немесе керісінше дауысты дыбыста бола алады, дауыссыз дыбыста бола алады. Қазақ тіліндегі U әрпі сияқты. Егерде осы әріптерден кейін дауыссыз дыбыс келетін болса, онда бұл әріптер бізде дауысты болады. Ал керісінше осы әріптерден кейін бізде дауысты дыбыс келетін болса, онда бізде бұлар дауыссыз дыбыс болады. Бұл екі әріпке арнайы жеке тоқталып кететін боламыз. Бүгін біз сіздермен дауыссыз дыбыстарды өтетін боламыз. Кеттік. Бізде ағылшын тілінде ерекше C әрпі және G әрпі бар. Олар C әрпі кейде S деп оқылады, кейде К деп оқылады. Өздеріңіз байқайтын шығарсыздар, қай кезде C, қай кезде К болып оқылатынын біз бүгін өтетін боламыз. Сонымен, егерде C әрпінен кейін E, I, Y әріптері келетін болса, яғни E, I, Y әріптерінен бұрын C әрпі келетін болса, S дыбысын береді. Мына сөздерге байқап қарап отырайық. Сонымен, city, city, nice, nice, place, place, face, face, race, race, lace, lace, December, December, decide, decide, dance, dance, ice, ice, pencil, pencil, central, central, civil, civil, celebrate, celebrate. Мысалдарды өздеріңіз тағы да бір рет оқып шығыңыздар және мына ережені жазып алыңыздар. C әрпінен кейін E, I, Y әріптері келетін болса, S дыбысын береді. Ал басқа жағдайлардың барлығында ол К деп оқылады. Кеттік мысалдарға. Cake, cake, can, can, cat, cat, cup, cup, cat, cat, came, came, cost, cost, discuss, discuss, music, music, computer, computer, correct, correct, difficult, difficult, cross, cross, cold, cold, cast, cast. Мысалдарды тағы бір рет өздеріңіз оқып шығыңыздар.
Және біздің екінші ерекше әрпіміз G әрпі. G әрпі кейде G деп оқылады, кейде G деп оқылады. Бұл да тура C әрпі сияқты. Егерде осы G әрпінен кейін E, I, Y әріптері келетін болса, онда бізде G әрпі G деп оқылады. Естеріңізде болсын, E, I, Y әріптері тек осы әріптерден кейін келсе ғана. Бұның алдында келген әріптердің оған қатысы жоқ болады. Сонымен мысалдарға қарайық. Gentle, gentle, general, general, age, age, page, page, rage, rage, sage, sage, huge, huge, danger, danger, energy, energy, gypsy, gypsy, legend, legend, magic, magic, message, message, vegetable, vegetable, village, village. Мысалдарды өздеріңіз тағы да бір рет оқып шығыңыздар. But, яғни бірақ деген сөз. Бізде G әрпінен кейін E, I, Y әріптері келсе де, G болып емес, G болып оқылатын жағдайлар болады. Олар мына сөздерде, осы сөздерді жаттап алыңыздар. Get, get, give, give, gift, gift, foggy, foggy, forgive, forgive. Осы сөздерді жазып жаттап алыңыздар. Және G әрпі басқа жағдайларда G деп оқылады. Game, game, gate, gate, gape, gape, grave, grave, grass, grass, go, go, gray, gray, glass, glass, glad, glad, leg, leg, ago, ago, garden, garden, back, back, gun, gun, forgot, forgot, big, big, goat, goat, leg. Мысалдарды өздеріңіз тағы да бір рет оқып шығыңыздар. Және келесі бізде C және K әріптері бірігіп келген жағдайда C әрпі оқылмайды, жай ғана K деп оқылады. Мысалы, Dickens, Dickens, duck, duck, block, block, black, black, jacket, jacket, back, back, kick, kick, kopeck, kopeck, luck, luck, neck, neck, back, back, pick, pick. Және C әрпі мен H әрпі келген жағдайда Ç деп оқылады. Chair, chair, child, child, each, each, champion, champion, check, check, bench, bench, march, march, such, such,
search, search, reach, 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 teach, teach, teacher, teacher. Келесі S және H әріптері бірге келген кезде Ш деп оқылады. Shape, shape, she, shelf, shelf, sheep, sheep, shirt, shirt, shine, shine, short, short, shop, shop, show, show, shown, shown, shut, shut, brush, brush, dish, dish, fresh, fresh. Және Z әріпі мен H әріпі бірге келген жағдайда Ж дыбысын береді. Жандос, Жанат, Жазира, Айжан, Маржан, Балжан, Нұржан, Бекжан, Гүлжан, Айжамал. Бұл қазақша Ж әрпі болғандықтан әдетте қазақша есімдерде қолданылады. Және P әрпі мен H әрпі бірге келген кезде F дыбысын береді. F, phone, phone, praise, praise, photo, photo, physics, physics, photograph, photograph, phosphorus, phosphorus, phonetics, phonetics, philology, philology, phantom, phantom. Және W әрпі мен H әрпі бірге келген жағдайда H әрпі оқылмайды. Жай ғана W әрпі оқылады. W дыбысын береді. What, what, whack, whack, whale, whale, when, where, wet, which, whistle, whip, whisker, while, white, why. Мысалдарды өздеріңіз тағы да бір рет оқып шығыңыздар. Және ең соңғысы бізде K әріпі мен N әріпі бірге келген кезде K әріпі оқылмайды. Жай ғана N дыбысын береді. Neck, neck, nail, nail, knee, knee, night, night, knife, knife, knit, knit, nick, nick, no, no, new, new, noun, noun, knowledge, knowledge, knob, knob, knock, knock. Осы мысалдарды оқып шығыңыздар тағы да бір рет. Сонымен үйге тапсырма. Алфавитті жаттау, мысалдарды қайталап оқу, J және C әріптеріне 10 мысалдан жазу және оларды оқу. Яғни сіздер алфавитті жаттайсыздар, қазіргі оқыған барлық мысалдарды бірге оқып шығасыздар қайталап,
және G әрпі қай кезде G болып оқылады, қай кезде G болып оқылады. Соның әрқайсысына 10 мысалдан жазасыздар, мен берген мысалдардан бөлек. Және C әрпіне де тура солай, әрқайсысына 10 мысалдан, 20 мысалдан, екі әріпке 20 мысалдан 40 мысал жазасыздар. Және оларды оқып шығасыздар, мен берген мысалдардан бөлек. Сонымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.